Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге таңшы уақыты болсын дейміз. Қайырлы таң, Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын ары қарай жалғастырады. Бүгінгі эфир тақырыбын сыңғырла, соңғы қоңырау деп аталады, қымбатты көрермен. Және де біздің редакциямызға хабарласып, өздеріңіздің құттықтауларыңызды жолдасаңыздар да болады. 22-11-55 байланыс нөмірі сіздер үшін қызмет етеді. Және де біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Таныс болыңыздар. Номер 46-шы орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Жұмахмет Айнар Амандыққызы. Және де дәл осы мектептің бастауыш тәмамдап түлектері тәмамдап жатқан Мақсат Хамзат Алматұлы және де Шыңғыс Назым Нұрланқызы. Қош келдіңіздер. Саламатсыздар ма? Таңғы көңіл-күйлерің қалай? Жақсы, жақсы. Керемет, керемет. Төртінші сыныпты аяқтап жатырсыздар, иә? Қазір түлегі атанып жатырсыздар. Шын жүректен құттықтаймыз. Қалай? Сабақ қалай? Үлгерімдерің қалай болды? Қалай аяқтадыңдар осы маусымды? Сабақ болып жатқанда кішкене қиындық туғызып көрді. Бірақ мен олардың барлығын өтіп, сабақты беске тапсырып жүрмін. Үздік аяқтады, иә? Назым мен, бізде Хамзат. Және де Айнұр Амандыққызы, енді қанша оқушы үздік атанды, және де қанша шәкіртіңіз бар, осы уақытқа дейін қанша түлек тапсырдыңыз ұядан? Осы аталы 46 орта мектебін жұмыс істеп жатқаным 2010 жылдан бастадым. Осы жылда осыданға дейін 3 түлек шығардым. Алғашқы түлектерім қазіргі таңда 10 сыныпты оқып жатыр. Екінші түлектері олар 8 сыныпта оқиды. Енді ол сыныптарды 2 сыныптан бастап алып ұшырған болатынмын. Ал қазіргі Назым мен Хамзат оқып жатқан түлектерді 1 сыныптан бастап оқытып жатырмын. Енді осы таңда шығарып жатырмыз. Қазір осы сыныптан 4 үздік, 4 екпінді оқушыларымыз бар. Өте жақсы тамаша аяқтады оқу жылын. Тамаша. Жалпы ұстаз болып жұмыс жасап келатқаныңызға қанша уақыт болды? Қанша жылдан бері еңбектеніп келесіз? Еңбек өтілім осы ұстаздық жолында 14 жыл. 14 жылдан астам уақыт болды. Ал осы мамандығым бойынша мен 2010 жылдан бастап жұмыс жасап келе жатырмын. Түлектерім осы 3 түлек шығардым осы таңда. Тамаша. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп, иә, ұстаздарыңыз қатаң ба? Жоқ. Бізге барлығын түсіндіріп, мейірімді болады. Қимастық бар шығар, иә? Апайларыңды қимайсыңдар ма? Қош. Апайларыңды? Қимай, иә? 4 жыл бойы енді бірге ыстығына да, суығына да, қызығына да, шыжығына да, иә? Бір іс-шара дайындайтын болса, міндетті түрде қасында апайларымыз жүретін еді ғой бала кезімізде, әлі есімізде. Ал енді өздеріне қонақ кәде болсын? 4-ші класс оқушылары, түлектері. Ал өздеріне бір тақпақ айтсаңдар болады, ұстаз туралы, мектеп туралы. Иә, кімнен бастаймыз? Хамзат. Мектеп деген білім кені, жыр кені, мектеп деген ғылымның елкені, мектеп деген тәрбиеші адамға, мектеп деген даналардың мекені. Ой, тамаша. Мектебім білім берер алтын ұям, ер жетіп, сенде сөзім артты санам баулыған, 4 жыл бойы атананды әрқашан қасиетті атынмаған. Тамаша. Керемет. Ой, сондай бір балашағымыз есімізге түсіп кетті өзіміздің де. Ал алдағы уақытта болашақта кім болғыларың келеді? Армандарың қандай? Мен деген құрылысшы болғым келеді. Мен болашақта атақты әнші болғым келеді. Өзімнің өлеңдерімен адамдардың көңіл күйін көтергім келеді. Тамаша. Иә, қымбатты көрермен, дәл қазір біз Назымның, осы Назым Нұрланқызының керемет ән орындауында мектеп туралы әнді тамашалайтын боламыз. Және де, ал хоббилерің қандай өздеріңнің? Неге қызығушылық танытасыңдар? Мен деген өзім үйде болғанда мен деген сурет салам, доп ойнайым болды. Назым? Ал мен бос уақытымда сурет саламын, домбырамен айналысам және өлеңмен би билеймін. Қазіргі сәтте Қарақат мектеп студиясында дастурлянға қатысам. Тамаша, мінекей қандай? Мектепті өздерің қандай пән қызықтырады? Қандай сабағы ұнайды өздеріңе? Маған деген математика сабағы ұнайды, өйткені мен ол сабаққа басқаларына қарағанда өте белсене қатысам. Жаратылысыны бақты, иә? Ал Назым өзіңше? Менің сүйікті пәні ол Хамзат айтқандай математика пәні және дүниетану пәні. Дүние тану пәні маған ұнағаны, оны ішінде көп қызықты деректер бар, зерттеулер көп, жұмыстар өте көп, тамаша белсенді атсалысады. Жалпы мектебімізде үйірмелер, сосын қазына театры бар, бастауыш балалар жұмыс жасайтын, сонымен қатар кеме үлгілеу деген үйірме бар.
жа физкультурдан агайбыз берет. Я оган ол бастауштын балдар өтө белсене атсалышат. Театрлар бар жумуш жасайбыз жалпы мектептерибизде. Енді үздіктен осы тағыда екі қыз бала бар. Оларды әр салада осы үйірмелерге жалпы мектептен де және сыртта үйірмелерге де қатысып тұрады. Тамаша. Я расымен де қазір заман талабына сай балалардың да ой өрісі сондай бір дамыған сондай десек те болады. Балалармен жұмыс жасау қиындыққа соғып жатқан жоқ па қазіргі уақытта? Ол жалпы осы мамандық таңдауға мен де бастауыш мұғалімі өзім ұстазым себепші болған. Қазір енді ол кісі дүниеден озды. Сол мамандықта жаңағы қызығы да бар, қиыншылығы да бар әрине. Сол мамандық өзіміз таңдадық, сондықтан балаларды сүйіп әрі қарай осымен жұмыс жасаймыз. Қуанамын осы мамандық таңдағаныма. Сосын жаңа айтқандай, жаңағы ана мейірімі мен ұстаз мейірімі егіз деп айтқандай, өзім де көп балалы анамын. Әрі ұстазбын, әрі келінмін. Осы мамандықты бар алып жүргеніме өте қуаныштымын. Мамандық таңдағаныма да. Я расымен де мамандыққа деген ең бірінші сүйіспеншілік керек қой, сол арқылы балаларды сүйе білу керек мұғалімнің ең басты қасиеті деп білеміз. Ал ендеше алғысымызды білдіреміз, шынжеліктен өздеріңізді құттықтаймыз, болашақта тек қана өздеріңе сәттілік тілейміз, апай сізге де жұмысыңызға толағай табыс тілейміз.